Өрттің салдарынан 9 адам көз жұмды. Тұрғындар автономды жылу беру және электр құрылғыларын орнату кезінде қауіпсіздік ережесін сақтамайды. Оның соңы қайғылы жағдайға әкеліп соқтыратыны өкінішті. Зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша жекеменшік секторындағы тұрғындар пеш орнату және оны пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамаған. Сыртқы және ішкі құрылым арасындағы кеңістіктің дұрыс болмауынан 36, жанғыш материалдардан жасалған нысандардың жылу беру агрегаттарына жақын орналасуы салдарынан 25 өрт орын алған. Сондай-ақ күлдің арнайы орынға төңілмеуінен де түрлі келеңсіздіктер тіркелген. Оқыс оқиғалар ескі үйлердегі электр сымдарының тозығы жеткендігінен орын алғандығында айтуымыз керек. Екіншіден, арнайы маманға емес, тұрғындардың өздері орнатқан кезде тиісті ережелер сақталмайды. Жылу беру маусымы басталған тұста төтенше жағдайлар қызметінің мамандары облыс бойынша профилактикалық іс-шаралар өткізген. Оның барысында 8000-ға жуық өңір тұрғынына қауіпсіздік ережесіне қатысты түрлі ескерту жасалған. Осындай келеңсіздіктер анықталған кезде айыппұл салынбайды. Сондықтан болар, халық өрт қауіпсіздігінің қарапайым шарттарын орындауға келгенде құлықсыздық танытады. Жауапкершілік жоқ. Исходя из пожарной обстановки, департаменту принято решение. Өңірдегі қалыптасқан жағдайға байланысты департамент өрт қауіпсіздігі айлығының үш кезеңінен өткізу туралы шешім қабылдады. Ол 1 ақпан мен 1 наурыз аралығында өтеді. Іс-шара барысында тұрғылықты жері бойынша халыққа қауіпсіздік шараларының маңыздылығы мен ережелерін түсіндіруге тырысамыз. Жергілікті полиция қызметкерлерімен үйді аралап, тұрғындармен әңгімелесеміз. Сонымен қатар білім ошақтарында мектеп оқушыларына дәрістер мен интерактивті сабақтар өткіземіз. Тілші жаудың санын мейлінше азайту бағытында атқалып жатқан жұмыстар әлі де жалғасуда. Қазіргі уақытта әлеуметтік жағынан аз қамтылған халықтың тізімі жаңартылды. Департамент мамандары тұрғындарға сақтық шараларын сақтап, абай болуға шақырады. Анна Рахымжан, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.